Эволюция теориясы биологияның іргетасы болып табылады. Ол осыдан 3 миллиард жыл бұрын басталған өмір тарихында бүкіл тіршілік атаулының қалай байланысатынын көрсетеді. Олардың барлығы ортақ ата тектен таралды. Бұл эволюцияның басты қозғаушы процесін осыдан 150 жылдай бұрын Чарльз Дарвин ұсынды. Сол уақытта барлық түрлер жеке дара жаратылып, өзгеріссіз күйде болады деп есептелінгенімен, ғалым өмірдің тұрақты өзгерісте болатынын көрсетті. Дарвин табиғаттың революциялық көрінісін тіршілік үшін қарқынды күрес ретінде көрсетті. Даралар арасындағы, түрлер арасындағы және олардың физикалық ортасы арасындағы ұдайы күрес. Дарвиннің айтуынша, бейімделуге итермелейтін қатты қысым эволюциялық алға басудың негізгі механизмі болды. Бұл процесс табиғи сұрыпталу деп аталады. Табиғи сұрыпталу теориясы негізінде бар жоғы 4 негізгі қағида жатыр. Түр ішіндегі дараларда өзгерістер байқалады. Бұл өзгерістер ата-аналардан ұрпақтарға беріледі. Алайда көптеген даралар көбеймей тұрып өледі. Қай даралардың көбейіп, қайсыларының көбеймейтіндігі осы теорияның басты мәселесі. Қоршаған ортаға икемделгіш қасиеттерге барынша ие даралардың тірі қалып, көбею мүмкіндігі өте жоғары. Олардың сәтті гендері келесі ұрпаққа беріледі. Бұл мейлінше бейімделгендердің тірі қалуы, жақсы бейімделмегендер өледі. Осылайша, табиғи сұрыпталу әлсіз генетикалық түрлерді тұрақты түрде ысырып тастап, күштілерін сақтайды. Уақыт өте келе, сәтті өзгерістер популяцияның әр алуандылығы мен жаңа түрлердің пайда болуына алып келеді. Сонымен, өмір үшін күрес жолында табиғаттың әр алуан, әрі әсерлі түрлері пайда болады.